Соңғы 2 жылда 18 жасқа толмаған азаматтар арасында 3000-ға жуық ерте неке құру фактісі тіркелген. Бұл Қазақстан Республикасы президент жанындағы әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссия мүшелерін алаңдатуда. Өйткені статистикалық мәлімет еліміздегі некенің 3-тен 1-і сәтсіз болатындығын көрсетіп отыр. Сондай-ақ бұл мәселенің астарында жан мен тән саулығы да көрініс табады. Ерте некенің салдарынан туындаған проблемалардың шешімін табу мақсатында мегаполисте өткен зорлық-зомбылық, ерте неке және қыздардың құқықтарын қорғау атты конференция жайлы толығырақ тілші бейне материалында. Аталған конференция Қазақстан Республикасы президент жолдауының отбасы және отбасылық құндылықтарды нығайту жөніндегі бөлігін және 2030 жылға дейінгі еліміздегі отбасылық және гендерлік саясат тұжырымдамасын жүзеге асыру аясында ұйымдастырылып отыр. Жалпы гендерлік саясат дегеніміз не? Ол қоғамдық өмірдің барлық салаларында ерлер мен әйелдердің теңдігіне қол жеткізуге бағытталған мемлекеттік және қоғамдық қызмет. Осы тұста бүгінгі конференцияға қатысушылар қаракөз қарлығаштарымызды ылғи да қорғап, бүгінгі қоғамда орын алып жатқан жайттерді тоқтатуымыз қажет дейді. Бисмиллахиррахманиррахим. Бүгін мінекей қаламыздың көрнекті конференция залдарының бірінде жиналып отырмыз. Бұл жиналыстың себебі де өте актуалды мәселелердің бірі болған қоғамдағы әйелдің орны мәселесі талқыланып отыр. Исламда да әйел қыз келіншектердің орны өте жоғары болғандықтан біз ислам тарапынан, өзіміздің діни көзқарас тарапынан әйелдердің құқықтары тапталмауы, зорлық-зомбылық көрсетілмеуі мәселелеріне біраз мәселелерді ортаға қойғымыз келіп отыр. Әрине біздің қоғамда әйелдерге кейбір жерлерде, кейбір салаларда, кейбір жағдайларда құқықтары тапталған кездері байқалған жағдайлар бар. Бірақ мемлекет тарапынан әйелдерімізге, қыз келіншектерімізге көп-көп мүмкіншіліктер жаратылды. Соның ішінде ислам әлемінде әйелдердің рөлін, исламда әйелдің орнын қаншалықты жоғары екенін көп атап кеткен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның хадистерінде және Құран кәрімнің аяттарында әйелдерге қатысты көп мәселелер айтылған. Біз ислам өкілдері ретінде әйелдеріміздің, қыздарымыздың, келіншектеріміздің құқықтарын тапталмауын көп айтылды, уағыздаудамыз. Қыздарымызға дұрыс тәрбие берілетін болса ертең қоғамның өсуінде үлкен мәселе қаралады. Отбасының абыройлы болуында, баланың тәрбиесінің дұрыс болуында, адамдың тұлға ретінде тәрбиеленуінде әйелдің орны өте жоғары. Әйел жақсы болатын болса, ана дұрыс тәрбие беретін болса, бұл анадан тәрбие алған бала ешқашан кем болмайды, ешқашан назардан сыртта қалмайды. Бұл баланың болашағы да иншалла бір жарқын болуына біздің күмәніміз жоқ. Сондықтан қыздарымызды тәрбиелеуде, болашақ аналарды тәрбиелеуде көп әрекет жасап, көп атсалысуымыз керек. Шығармашылық ынталы әйелдер лигасы мамандарының айтуынша, қазіргі таңда Қазақстанда ең жас ана 13 жаста, яғни 18 жасқа дейінгі жас қыздардың 25%-ы гинекологиялық ауруға шалдыққан. Сондай-ақ кәмелет жасқа толмаған жасөспірім қыздарды күштеп тұрмысқа беру жағдайы да бұған тікелей әсер етеді. Сондықтан да еліміздегі дені сау қызғалдақтар 46,9%-ды ғана құрап отыр. Сегодняшняя конференция «Пути решения проблемы насилия, ранений браков, нарушения прав девочек в Казахстане» – это проект большой, который проводит Национальная комиссия по делам женщин при президенте Республики Казахстан, наша организация «Лига женщин творческой инициативы» при поддержке посольства Великобритании. Надо сказать, что эта программа уже работает очень активно для того, чтобы поднять информированность населения, молодежи, вопрос защиты прав женщин и особенно девочек. Мы провели уже ряд мероприятий. Это сняли очень интересный видеоролик, который пошел в социальных сетях, был размещен у очень известных блогеров. И это сегодняшняя конференция, в которой примут участие представители образования, департамента внутренних дел города Шымкента, Туркестанской области, молодежь. И следующий наш этап – это, конечно, выход на более широкий круг населения в области и в городе. Но надо сказать, что
Почему мы поднимаем эту проблему? Потому что на самом деле цифры, которые есть в статистике официальной, они должны настораживать. Очень высокий уровень насилия, очень высокий уровень ранних браков, которые, в принципе, нарушают будущее для будущей женщины. Они не дают ей возможности получить полное образование. Они ставят ее в риск одинокого материнства. Они ставят ее под риски проявления насилия. То есть нам сейчас надо все вместе, не только государственным органам, не только общественным организациям, но и представителям медиа, представителям местных общин, вместе с религиозными лидерами, встать на защиту наших девочек. Это завтрашние женщины, которым нужно благополучное будущее. Мы, в принципе, вот это наша самая главная задача. Қазақстанда соңғы 2 жылда 18 жасқа толмаған азаматтар арасында 3000-ға жуық ерте некеге тұру фактісі тіркелген. Алайда елімізде еріктен тыс алып қашу оқиғасы бойынша статистикада бірде-бір мәлімет жоқ. Әсіресе, кәмелет жасқа толмаған қыздар жайында мүлде кездеспейді дейді сала мамандары. Бүгінгі конференция жаңа зорлық-зомбылық ерте неке және қыз балалардың құқықтарын қорғау жаңа мүмкіндік кеңейту үшін қандай жұмыс істелу керек екен. Бүгін бір үлкен конференция ұлттық комиссиямен, әйелдер лигасымен біз осы Түркістан облысының әйелдерді ұйымдары бүгін жиналып отырмыз. Негізі ерте жүктілік, зорлық-зомбылық мәселесі біздің Түркістан облысында өте пайызы жоғары, 75%-ға жеткен. Сол 70%-ға зорлық-зомбылық жеткеннен кейін жаңағы біздің бас прокуратура үлкен бір жоба бастаған. Зорлық-зомбылықсыз Қазақстан, ол жаңа біз өзіміздің Сарыағаш ауданымен осы Шымкент қаласының Абай ауданында басталған. Негізі жаңағы бастамасында екі орталықтар ашылды. Жаңағы маскүнемдіктерге көмектесу. Оның жаңа мақсаты маскүнемдік адамдарды емдеп, жол картасымен оларға жаңа оқытып, жұмыс табу. Өйткені маскүнемдікті солай қойдырмасақ, жұмыс таппасақ, ол әрі қарай өзінің несін таба береді де. Сол мен ойлаймын, жаңа ертелік жүктілік біздің енді Түркістан облысында ұлттар көп қой. Кейбіреулер 9-шы кластан кейін қыздарын, басқа ұлттар қыздарын тұрмысқа беріп жібереді. Сөңгерін жаған маскүнемдік, екінші маскүнемдік бар жерде, үйде, отбасында, сол жерде зорлық-зомбылық өте көп. Жаңа кішкентай қыздарымызды зорлап кеткен, содан олар жаңа ертерек екіқабат болған. Өйткені әке-шешесі білмейді де кім үйлеріне келгенін, өйткені кішкентай сәби өсіп келе жатқанын, қыз баланы өскен оларды білмейді. Сол екінші мәселе деп ойлаймын. Сол үшін сол ел болып, жұрт болып бәріміз осы мәселені көтеріп, негізі жоюымыз керек. Айта кетейік, бүгінгі маңызды мәжіліс Ұлыбританияның Қазақстан Республикасындағы елшілігімен бірлесу арқылы өткізілді. Сонымен қатар, бұл жобаның жүзеге асырылуына отандық шоу-бизнес өкілдері де өз үлестерін қосуда. Қоғамда мұндай оқиғалар жиі кездесіп жатқандығын айтып, әуелі ата-анадан басталатын қауіпсіздіктің күшейту жолдарын түсіндірді. Ең маңыздысы ерте некеге тұру, қыздарға зорлық-зомбылық көрсетуді тоқтату жайында қазақ режиссерлері фильм түсіруді жоспарлауда екен. Әкешім, мен сені жақсы көрем. Мен сені жақсы көрем, анашым. Рахмет. Қазақта қызды қырық үйден тыйым деген аталы сөз бар. Ол қыз баланың тәрбиесінің дұрыс қалыптасуына, келеңсіз оқиғаларға жолықпау негізінде айтылған. Еркінен тыс кәмелет жасқа толмаған, әлі өзі есеймеген қызғалдақ өз баласына дұрыс қарай алмайтыны сөзсіз. Сондықтан кез келген қаракөз өзін өзі дұрыс танып, қалауы мен арманы айқындалмайынша болашағына балта шаппаған абзал. Өйткені хан да, қара да анадан туады. Тоғжан Нарбай, Нұрберік Тұрғын, Айғақ қоғамдық телеарнасы.